Бүгін Астанада 1000 тоннадан астам ауыл шаруашылығы өнімі саудаланды. Апта сайын өтетін дәстүрлі жәрмеңкені бұл жолы Павлодар мен Жамбыл облысы өткізіп, молшылық тойын жалғастырды. Қос өңірдің тарту таралғысын әріптесім Рауан Мыңбаев тарқатып айтады. Павлодар облысының ауыл шаруашылығы қашанда брендтік өнімдерімен танымал. Әсіресе картоп пен сәбізі, майлы дақылы мен ет өнімдеріне сұраныс жоғары. Биылдың өзінде аймақта 1 миллион гектар алқапқа егін егіліп, орташа есеп бойынша 15 центнер өнім жиналды. Сөйтіп ырзық несібесі молайған шаруалар елордаға жалпы көлемі 800 тонна өнім әкелді. Еті 1100 теңгеден жылқы еті. Астаулағы вообще арзан, 100 теңгеден килограмм, 200 теңгеге шықты. Өте керемет. Білмеймін басқа, бола берсін, біз осыған тілектеспіз. Биылғы егін науқанынан керекулік шаруалар 30 мың тонна картоп жинады. Өңір өнімнің бұл түрімен бірнеше аймақты қамтамасыз етеді. Бүгіннің өзінде елорда жұртына 350 тонна картоп сатылды. Еттің де мол мөлшері нарықтан 20% арзан бағада саудаланды. Облыс ауыл шаруашылық өнімдерін одан әрі ұлғайтып, суармалы жер көлемін көбейтіп жатыр. Ертіс өзені болғаннан кейін біздің облыста соны өте пайдалы пайдаланып жатырмыз. Қазір мына біздің облыс басшысының талабы бойынша биыл не айтып отырмын, біздің ауданның өзінде ғана 600 гектар қостық, қосымшама суармалы желді. Сонда қазір біз ауданда 202 мың гектар жерді суарып жатырмыз. Бұл күнге жамбылдық шаруаларда ырзық несібесін ала келді. Жәрмеңкеге жалпы құны 237 миллион теңгені құрайтын ауыл шаруашылық өнімдері қойылды. Шаруасы шалқыған аймақтың сан түрлі тауарын тұтынушылар әпсетте саудалап үлгерді. Біз молочный продукция алып келдік. Сүт, айран, қаймақ, ірімшік, қымыз, шұба, тар, талқан алып келдік. Жақсы, рахмет Астананың халықтарына, бізді қолдап, осындай саудамызды жүргізіп жатыр. Жәрмеңкеге Жамбылда өндірілетін өнімдердің барлық түрі әкелінді. Аймақта егін бітік шығып, мал шаруашылығына жайлы жағдай жасалды. 594 мың гектар алқаптан дәнді дақыл жиналып, қамба астыққа толды. Әсіресе қызылша шаруашылығы өрге басты. СВК-ның жан көмегімен біраз ауыл шаруашылықтарға егінге көмектесік, пияз болсын, картоп болсын, тағы жеміс жидектер бар. Биыл біраз қызылша ектік, сол қызылшаны өткізіп, құда қаласа қант, өнімізден қант шығарамыз. Айта кетейік, бас қалада осымен 6 бірдей облыс ауыл шаруашылық жәрмеңкесін өткізді. Ал алдағы уақытта 9 аймақтың еңбеккерлері өз өнімдерін ұсынады. Яғни молшылық тойы 6 қарашаға дейін жалғасады. Рауан Мыңбаев, Ержан Қанапияұлы, хабар 24, Астана.